Атырау қаласында жұмыссыздық деңгейі төмендеді. Мәселен, былтыр қала бойынша 6 мыңнан астам адам жұмыссыз ретінде тіркелсе, биыл олардың саны 4,5 мыңға азайды. Соңғы 6 айда 1373 азамат тұрақты жұмысқа орналасқан. Олардың басым бөлігі қазір мемлекеттік қызмет саласында еңбек етуде. Мамандардың мәліметінше, жұмыссыздық деңгейінің төмендеуіне нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы әсер еткен.